Ұлыбритания билігі Шотландиялық корольдік банктің акцияларын сата бастады. Осылайша дүйсенбіден сейсенбіге қараған түні үкімет өзіне тиесілі 79% акцияларының 5,4%-ын сатып үлгерген. Одан 3,3 миллиард доллар пайда түсті. 2008 жылы үкімет қаржы конгломератын банкроттықтан құтқару үшін акциялардың көп бөлігін сатып алған еді. Ал қазір олардың құны сол кездегі бағадан әлдеқайда арзандап кеткен. Десе де жоспар бойынша Шотландия банкі толық жекешелендірмек. Сондықтан пакетті сатудан билікте салық төлеушілерде 1,16 миллиард доллар шығынға ұшырайды, дейді сарапшылар.